Assalomu alaykum, hurmatli ta'lim tibbi arnasining ko'rirmendari. Tikli efirde maңызды мәселе бағдарламасы. Бүгінгі біздің көтеретін тақырыбымыз көре алмаушылықтан қалай арыламыз. Шында іштарлық, қызғаныш деген секілді қасиеттерден қалай арылуға болады? Осыған байланысты тақырып өрбітетін боламыз. Ендеше біздің студиямызға келген қонақтармен таныстыра кетейік. Қазақстан Республикасының еңбек сіңірген әртісі Ақжол Мейірбеков. Hoş geldiniz ağa bizge. Blogger Daniyar Muratulla. Jalpı bugünkü efirimizde özlerinizi körgenimizge öte qattı quanıştımız. Öte jaqsı paydalı efir bolatınına senimdimiz. Öytkeni qazirgi kezde mına köre almaushılıq degen kez qaşanda qay elde bolsın, qay memlekette bolsın, qay ulıtta bolsın bul adam boyunda bolatın qasiyetlerin biri. Yani o men kez gelgen adam küresu arkalı, nemese bir kenges beru arkalı arluğa boladı. Yani kibir adamlar köre almaushılıqtı jürektegi ul sekildi degen. Eger o men küresip emdemese ol örşip, ol erten kaupti jağdaylarga akeluu mümkün. Endi aga alğaş suraqtı özüñizden bastasaq, önerde de, ömirde de körgeniñiz mol, elge bereriñiz de, aytarıñız da mol. Endi köre almaushılıq neden tuındaydı? Şunda bugünkü efirde mınau takırıp mağan ınap otur. Bu keng tarağan öte kıyın jağday. Halkımızda bar bu. Maqtau da bar, madaqtau da bar, köre almaushılık da bar, kızganış da bar. Jaqsı bop bar jatsan, oy anau ma deydi. Jaman bop bar jatsan, oy kurşusun. Jardim berekşi dep. Ölüp kalsan jılayt. Өлмесең, тірі жүрсең жаңа деп күре тұрақтан. Шегіртке болып кетесің, құмырсқа болып кетесің. Иә. Шын айтқанда, бұл тақырып маған шынында да ұнап отыр. Ұнаған соншалықты айтатын сөзім де таба алмай отырмын. Өзім жәрдем бересің, айтып отырсың. Әрине, енді. Бел алдында жүрген азаматтар сыздар. Бауырым қосылып отырсың. Иә. Ал енді өнер азаматы болғаннан кейін өнердегі Yani tek kına öner emes, sportta da, ğılımda da, emşilerde de, bizniste de köre almaushılık bar goy. Ol kızganış. Iya. Kızganış. Kızgangandan köre almaydı. Ösek aytat, jamandayt, tütkülöyt, ayağını şalıp, kulatkısı kelet. Ol bar. Onun bärliği jaña de köre almaushılık. Ol aqiqat. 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 Енді өнерде енді ондай көп емес, бірақ күліп бетіңе қарап айналайын, ой ағатай, көкетай деп бәрігі дос, бәрі керемет, бірге өлең айтады, бірге жүреді, бірге жаңалық құшақтасып сүйісіп, тойға барсын, концертке барсын, ана жаққа барғаннан кейін дейді. Ол да бар. Адам баласы ішінде дейді ғой ағай. Иә, сондықтан одан құтылу керек. Адам ішкі дүниесі таза болу керек. Жақсы болу керек. Өсек айтпай, жамандамай, қарғап, сыламай жаңыде, түрткілемей, шұқыламай, жақсылығын біліп, жақсын мақтап, жаман жасырып жүрген. Сонда ғана ол азаматтар жақсы кісі, жақсы дос, жақсы ана, жақсы ата, жақсы қыз, жақсы ұл болады, жақсы халық болады. Бірақ әттен тонның келтесі бірденеге ол түзету қиын, ол бар, ол проблема шынын айтқанда. Тамаша. Көре алмаушылық жалпы үлкен дерт қой бұл. Бұны тоқтатпаса соңы жаман болады. Мысалы, ібіліс шайтан Адам алейхиссаламның мәртебесін көре алмай, көре алмады. Адам алейхиссаламның балалары, Қабыл мен Абыл. Қабыл Абылды көре алмай, соңы өліммен аяқталды. Жалпы бұл дерттен тез арылған жөн. Арылуымыз керек деп айтсақ та болады. Кейде өзімізде де болып қояды мындай жағдайлар. Сол кезде қалай күресіп жеңесіздер өз? Енді бұл күресудің жаңағы жолдарын енді оқимыз ғой, енді оқып жатырық. Сол сіз көре алмаған адамды, мысалы өзіңді жеңу үшін, мына көре алмаушылықтан арылу үшін барынша сол адамға жақсылық жасап, жаңағы бір мысалы бір көлік алса, енді сіз оны көре алмайсыз ғой. Көлік алса, сіз нәпсіңізді тыйып, өз өзіңізді тыйып, жаңағы көре алмаушылықтан айрылғыңыз келіп тұр ғой. Барыңызды құттықтаңыз. Сүйіншісін беріңіз. Осылай-осылай ол әдетке айналады, әдет мінезге айналады. Сүйіспеншілікті оятады ғой жаңағы сыйлық беруі. Тамаша. Енді шынында бұл ауқымды мәселе де баға жаңа өзіңіз де айтып қалдыңыз. Әр адамның бойында болатын қасиет бір кейде болып қалады. Енді адам болғаннан кейін барып неге ода, неге менде емес деген дүниелер болып тұрады шынында. Енді бірақ көре алмаушылықтың соңы үлкен бір зардаптарға да әкеліп жатады. Кейбір адамдар бет көріспей тіпті үлкен мәселелерге
айналып, ағайындар арасында да бір-бірін жек көрініш пайда болып жатыр. Тіпті адамдар, қазір адамдарға қарасаң, кейбір адамдар өте ашулы. Неге ашуланып жүрген білмейсің, әйтеуір қабақтар тырысып жүретін адамдарды көп көреміз. Адамдардың арасында болса, қазіргі кезде бір мейірім азайып кетті деп ойламайсыз ба? Шында мейірім азайып бара жатыр. Ол әкесі баласына, шешесі қызына дегендей. Кейбір бағдарламаға барсаң, денің түрші кетті осы. Жақында ғана болдым, Астарлы ақиқат деген бағдарламада. Ол жәңінде қызы 3-4 рет байға тиіп жәңіндегі шәрменде боп отырған. Оны көрсең, мейірімсіз. Ана оны жәңінде той қылып, оның жәңіндегі сатып қызын қалымдығын алып, ол сол ана ма, сол әке ма, әке жәңіндегі өзінің кейбір уақытта денең түрші кет, өзінің жәңінде қызын ябымысан баласын ұрып, сорлап жәңінде сүйтетін жағдайлар бар. Мейірімнің азайғаны сол. Ол ақыр заманның белгісі шығар, білмейім. Имансыздық ол. Имансыз адамдар соған барады. Мүмкін тәрбиеден де шығар, қалай ойлайсыз? Әлбетте ол тәрбиеден. Үйдің жаңадағы шаңырақтың әке-шешеңнің бісмілләсі, оң аяқпенен шық, табалдырықты басқанда ешкімге жаманшылық ойлама, таспен ұрғанды аспен қайтар деген мейірімділікті, жақсылықты үйретіп, біздің әке-шешелерім сөйтіп өсірген. Мен өзім жеке басым еш уақытта біреуге жаманшылық істегім келмейді, келгенде емес. Ал сондай бір көре алмай, сен түрткілеп, шұқылап, сені жамандап жүрген адамдарға ассалаумы алейкум. Алла кешірсін сені. Құдайым, өсек қылса мені Алла тағала. Жақсы қарым қатынастасыз олармен. Қанша сізге жамандық жасаса да, сіз жақсы қарым қатынастасыз. Оларға жамандық тілемейсіз. Өйткені ол ертең арғы күні ол түсінер. Жасы келіп, уақыт сағаты келіп, сол жақсы болып кетер деген ой пікірменен соны ассалаумы алейкум деп, өйткені әр ифтарда, әр оразада, әр құрбан айттарда, намазға барғанда да, жұма намазда да уағыз айтылады ғой. Адам кешірімді болу керек. Соны дұрыс жолға салып, оны сабырлықпенен, жаңадегі күштіліктің мықтылығыңды білдіріп, соны кешіріп, амандасып, соны жақсылық істесең, ол да жақсы болып кетеді. Әй, қойшы соны. Дұп-дұрыс шығыт екен ғой, деп жаңадегі. Мәшіне алса, мәшінен құтты болсын деп, көрімдік беріп жаңыздегі. Ішіңнен әлбетте сен бір көтесің, менің анау Нексияда жүрмін, бұл джип мініп жүрмін. Бұлай екеміз бірде әрекет жасап жүрміз деп те ойлайды кейбір адам. Иә. Қарасаң, анау менен дұрыс, мен мынандай. Мен бір этажды үйде тұрамын, анау үш этажды үйде тұрады. Соның бәрі көрелмаушылық. Көргеніміздің сөзіне қосылам, кезінде ауылда өстік қой, сонда көршілер асырға шақыратын. Сол кезде біздің әке-шешеміз, аталарымыз жіберетін бар деп. Енді қазір өкінішке орай көріп жатырық қой, енді ауылдың өзінде бұл нәрсе азайып бара жатыр, қалада мүлдем жоқ десек те болады, қалада керісінше адамдар мін іздейтін болды. Қазір енді бір машинамен бір соғыс баса, дереу телефонын алып жаңағыдай, жаңа мейірімдік танытудың орнына бұл жерде бірін-бірін жаңа мензеп, бірін-бірін үшін бала аттап, соны бәрібір қайғылы жағдаймен аяқталып жатыр да. Мінізде осындай бір. Осы мейірімсіздік жалпы көп болып жатыр ғой қазір. Әлеуметтік желіде көріп жатырық. Енді жалпы бала кезімде деп қалдыңыз, әке, енді ағамыз керемет айтып жатыр, жаңа тәрбиеге байланысты да. Осы көре алмаушылық жалпы бұл жүре келе қалыптаса ма адам бойында, жоқ әлде бір отбасындағы тәрбиеден болатын дүние ме? Енді әрине бірінші отбасында тәрбиеден де басталады ғой. Отбасында үйрету, жаңа атамыз айтып отыр ғой, отбасында атасы, анасы үйретіп отса, солайынан пайда болады. Ал көре алмаушылық ол жүре келе дегенде адам өзің, былай қасиетті Құранда Алла тағала айтады ғой, адам өзін өзгертпейінше, мен оны өзгертпеймін, жаңа өзіме жұмыс жасау керек, жаңағы әрекеттер жасап. Тамаша. Енді керемет ой пікірлеріңізбен бөлісіп жатсыздар. Енді қазіргі кезде ол көре алмаушылықтың ішіне бірнеше нашар қасиеттер кіріп кетеді. Ол тек қана көре алмаушылық емес, ол қызғаныш, шек көрініш, іштарлық, жаңағы біреудің ісіне деген наразы болу, іштей бір соған бір тілектес, ниеттес болмау. Енді аға, сіз өнер жолында жүргеннен кейін көптеген адамдармен қарым қатынастасыз, қаншама адамдардың өсуіне көмектестіңіз, өзіңіз де қанша ағалардан ақыл алып осы өнер жолына келдіңіз. Осы жек көрініш деген қасиеттен, бір адамға деген жек көрініш, іштарлық деген қасиеттен қалай арыламыз? Жек көрініш,
ішінің жаңадегі тарлығы. Ол жаңадегі оған тек қана бір адам емес. Дүние жүздің барлығы сүйкімсіз болып көрінеді ғой. Ондай адам. Мен, тек қана менікі, тек қана мен, мен сондай, мен күштім, мен мықтымын. Қалғанның барлығы жынды, топой, оңбаған деп қарғап сілеп жатады. Ал өзінен өзі іздемейді ол кісі қандайлығын. Ол имансыздықтан. Иманы күшті адам ондайға бармайды. Иманы күшті адам намаз оқиды, ораза ұстайды. Құдайдан қорқады. Құдай жоқ деп айтады кейбір азаматтар. Бір тұлғалар бар, керемет. Дене түршігіп кетеді, ойпырма, астағфырла, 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 астағфырла. Бұл не деп отыр? Құдай кешіре көр оны деп. Ана жақта соның кейін сұрақ бар. Не болатынын білмейді. Құдай жоқ дейді. Астағфырла. Ал Құдайы бар азамат, иманы бар азамат. Ондайға бармайды. Таза жүреді. Алла оған күш-қуат береді, сабыр береді, кешірімділік береді. Махаббаты жүрегінде таза болады, көп болады, жақсы болады. Мен жаңа де бір шопыр жігіт алып келді осында студияға. Сонда айтады, аға дейді, жасыңыз нешеде? Мен айтам, неше жас бересіз? Енді ары кетсе бір 60-тан көп емес шығар. 58, 59, 60. Ой Алла, рахмет саған, рахмет десем. А не десем, мен енді дұрыс, бірақ мен одан үлкенмін. Менің енді көпшілік жасымды біледі, таниды. Мен қазір мен Құдайға шүкір 70-тен астым, 72-ге келіп қалдым. Деді, ой Алла, Алла, қандай керемет көрінес. Ал ол қаяқтан ол? Қалай дейді ғой? Иә, қалай. Ол ішкі дүниенің тазалығы. Қара ниетті, қара жаман адам, шашы да түсіп қалады, көзі де бақырайады, қолы да қалтырайды, ауру сырқауы да орнайды оған. Ол жаманшылықты ойлайды. Ал таза адам жасарып, әдемі болып жүреді. Өйткені Алланың нұрыменен, көркем мінезіменен, тазалығыменен халықтың арасында ойнап күліп жүреді. Бала шағасының алдында. Немерелерім шу ете қалады мен келсем үйге. Сөйтсем, апасы айтады, ол сені жақсы көреді, мені жаман көреді. Жоқ, ондай емес. Сені де жақсы көреді. Бірақ мен кәмпитті көбірек беремін деп. Сіз назар көп аударасыз ғой немерелеріңізге. Иә, немере. Тамаша, керемет. Шында жан дүниенің тазалығы деп жатыр ғой ағамыз. Шәкәрім, Құдайберді айтпақшы, біреудің мінін көргенше, біреудің мінін тергенше, өзіңді өзің тазалап, өзіңмен күрес өлгенше дейді ғой. Шынында адам біреуге мін айтпас бұрын, өзіндегі бір нашар қасиеттерден арылып алғанда бір жақсырақ дегенге келтірген енді өлеңінде. Шында енді қазіргі кезде мен ойлаймын, көп адамдардың бір көре алмаушылық, қызғаныш тудыруына негізгі себептердің бірі әлеуметтік желі. Өйткені әлеуметтік желіде әр адам өзінің өмірін түсіріп жатыр. Яғни ол шынайы жағдай солай болмаса да өзін бақытты қып көрсеткісі келеді. Өзін бір керемет жерден, ресторандардан, қымбат ресторандардан тамақ ішіп, сондай қымбат бір көліктерді мініп жүргенін жаңағы түрлі видеоларға түсіріп, әлеуметтік желіге салып жатады. Оны көрген кейбір қарапайым адамдардың ішінде қызғаныш пайда болуы мүмкін. Ол енді 60 мыңдық жұмысқа жалданып, жаңағы жұмыс істеп жүруі мүмкін, қарапайым жұмысшы болып жүруі мүмкін. Неге менде болмайды? Мен осылай еңбектенсем, неге оларда болады? Олар ештеңе істемесе деген сияқты нәрселер адамға ой тудыруы мүмкін. Дәке, енді өзіңіз жалпы осы блогерлік салада жүрсіз ғой. Осы қаншалықты бір ақылға қонымды дүние? Жалпы қазір осы кеңінен таралып кетті ғой әлеуметтік жерде өз-өзің жаңағыдай жақсы жағынан көрсету. Оған қаншама жастар еліктеп жатыр. Дұрыс, Құдайдың бергенін көрсеткен дұрыс. Бірақ мақтанған дұрыс Құдайдың бергені, бірақ шеңберден аспау керек та. Мақтанудың да өзінің шеңберлері бар да. Енді асыра сілтеп мақтап кететін болса, оған қаншама жастар қазір еліктеп жатыр да. Мен дәл солай істеуім керек дейді да. Мынау ұятты ұмытып кетіп жатыр. Ұятты ұмытып, бүкіл абыройын төгіп қазір тура мен де солай жасаймын деп. Кейбір енді сол салада жүргеннен кейін білеміз, қарызға да кіріп кетіп жатыр да. Бай көрінгісі келіп, қарызға кіріп кетіп жатыр жастардың көбісі. Жаңағы негізі шын туайтында бай емес олар. Аха, шынды ондай емес, біз білеміз, енді атын атамай қойып, бірақ шын өмірде ондай емес. Бай қылып көрінсе, жастар бізге еліктейді, бұл жерде жаңағы қазір енді қит болып отыр ғой, енді подписчик, оқырман саны жинап алу, осы мәселелердің бәрі көп жастарға кері әсерін тигізіп жатыр. Жалпы енді осындай бір жастарға қандай ақыл айтар едіңіз? Енді мен айтайын, осы бір жазушы ма, журналист па,
өнер азаматтарын масқара жаман сөздерменен балаға құрбақа, шиіртке деп атаған жағдайлар болған. Одан кейін ол кешірім сұрады. Ол дұрыс емес. Алла Тағала бізді адам қылып жаратты ғой, біз адамбыз. Бірақ адам болғаннан кейін қатесіз, қисық жолға түсіп кетусіз болмайды. Жастарды айтқым келеді. Ал жастар мысалға шетелге барса, шетелде жүріп жаңадегі ой керемет пятизвездочный дейді, әдемі яхты-яхтыларға мініп самолетте ұшып бизнес класста бриллиант жаңадегі мынау білезіктерін көрсетіп мақтанып мынау менің костюмім, мынау менің киген жалтырақ туфлилерім, менің мынау мерседесім, ланд-крузым, мынау менің үйім, мынау менің жайым. Әй, неге мақтанасың? Ол мақтаншақтықта болмайды. Тазалық керек. Инабаттылық керек, сүйкімділік керек, көркем мінез. Бар ма? Аллаға шүкір тәубе де. Оны мақтанып, халықтың жынына шұқылап тиюдің қажеті жоқ. Өйткені халық бәрі ондай дәрежеге жетіп отырған жоқ. Анау Алтын Ордада әркім жағдай әртүрлі ғой. Арба итеріп жүр. Біреу таксовать етіп жүр. Екі дипломмен жұмыс таба алмай жүрген балдар бар. Олардың барлығы жаңалдық алтын білезік неше түрлі Европаға барып, Эмиратқа барып шомылып жүрген жоқ. Сондықтан абайламай сөйлеген ауырмай өледі дейді. Абайлап сөйлеу керек, абайлап айту керек соны. Абайлап мақтансаң да тәртіппенен, жақсылықпенен жора жолдастарыңа осындай алып едім, көрімді осындай мінекей. Той қылып жатырмын мінекей. Баламды сүндетке жатқызып жатырмын. Келетті жаңа деген мені блогер ғой. Шық еткізіп түсіріп алып көрсете береді, Күніге қана қосып қалсаң YouTube-пенен жаңа Instagram-да өңкей. Жеңіл нәрселер. Өңкей жеңіл, өңкей мақтаншақтар. Соны мен айттым, абайлап жүру керек. Алла Тағала беруі де мүмкін, ап қоюы да мүмкін. Байлықпенен де сынайды, кембағалшылықпенен де сынайды. Дұрыс па? Дұрыс айтасыз. Мынау сөйтіп көге соларға үйсіп айтасыз ғой, сіз сияқты кісілерім айтқан кезде олардың сол енді біз енді олардың айтады ғой, адам баласын өзің жеп көрме, іс-әрекетін жеп көр дейді ғой. Біз іс-әрекетін жеп көргеннен кейін соларға видео түсіріп айтамыз, сол кезде айтады, сендер неге дамып жатқанымыз көрмейсіңдер, неге көре алмайсыңдар сендер деп. Тура осы тақырыпты айтады ғой. Жоқ, біз сенің неңді көре алмаймыз дейміз да. Неңді сенің бүкіл абыройыңды ашып, асыра сілтеп мақтанғанды көре алмаймыз ба деп. Жоқ, мақтан дұрыс, бірақ атамыз айтып тұр ғой, кішкене мәдениеттілікпен, көркемділікпен, жаңағы шеңберден шықпау керек та. Тәртіппен. Қаншама мына мысалы әлеуметтік желіде жүргеннен кейін естиміз, бізге де көп сұрақ келеді. Бір жігіттер жазады, келіншегім міне еліктеп жатыр. Пәленше әйелге еліктеп жатыр. Анау байып жатыр. Мынандай көрсетіп жатыр. Сөйтіп мен де соған қарай кетіп жатыр деп кішкене отбасылықта осылай шайқалып жатыр да қазір. Осы мәселеге де шайқалып кетіп жатыр. Жастардың бәрін деген. Өйткені жаңағыларын керемет өмір сүргенін көреді. Ол әйел эмоцияға бірінші әсер етеді. Сөйтіп күйеуінен сен неге ондай ақша таппайсың? Сөйтіп бір шаңырақ бұзылады. Бір адамдар жаңағы көке айтып отыр ғой, таксист жаңағы арба сүйрейтіндер, олар кейбір енді әлсіз адамдар бар ғой енді. Өкініп жаңағы мен деген мынандай диплом бар, мен өзім мынандай, адам өзін жаңағыдай төменге түсіріп жібереді да. Осы себептерде біз осы салада жүргеннен естіп көреміз ғой. Сол үшін мақтанған дұрыс, құдайдың берген мақтанған дұрыс, бірақ шеңберден аспау керек та. Тамаша. Енді аға жаңа жан тазалығы деп қалдыңыз ғой өзіңіз сөзіңіздің басында. Шынында да мына ғалымдар да айтады, бір жақсы өмір жақсы ойлардан басталады деп жатады. Шынында адамдар жайлы, қоғам жайлы бір жақсы ойлаудың маңыздылығы қандай? Енді қоғамға, адамға, болашаққа келе жатырған жаңа Қазақстанға ұмтылу, ойлау, Алладан сұрау ол өте сауап іс. Мен референдум келе жатыр ғой. Алла Тағала бұйырып нәсіп қыса, сол референдумда талай-талай дүниелер өзгеруі мүмкін. Яғни дауысымызды беріп, сол ертеңгі таңда біз барлығымыз жаңа Қазақстанға өзіміздің үлесімізді қосып, біздің қазақ тілін бірінші қатарға қойып, қалғанның бәрі ағылшын болсын, орысша, олар енді побочный жаңағыдай жәрдем тіл, ол мемлекеттік тіл емес деп соған біз дауысымызды беруіміз керек. Дұрыс қой. Дұрыс айтып отырсыз, әдемі. Одан кейін жаңағыдегі мынау неше түрлі коррупционерлер, олардың жоқ болуы, әкімшіліктердің, өкіметтің жаңағыдегі халыққа деген мейірімі,
болашағымызды ойлап жаңырды, жастарымыз жаңырды, жақсы-жақсы жерлерге сабаққа орналату, оларды жұмыс тауып беру. İmaratlar жаңа болашак жаңа деги жас өспүрүмдөргө үйлү жайлы кылып жаңа деги көп балалы азаматтарга жардам берип сонун баары Кудай каласа эртең болатын болса нур үстүнө нур бол болашактан эртеңги таңдан эртеңги күндөн эртеңги биздин болашагыбыз Казакстандан жаксылык күтүп Кудай каласа Алладан сурап түнү күнү биз сону тилейбиз. Жақсы ниеттің жемісі дейсіз ғой, жаңа Қазақстан болу үшін. Жақсы ниет жарым ырыс. Болашағымыз сол, Құдай қаласа. Сол күн келсін бізге. Тамаша, керемет. Сонда да енді жақсы ой ойлау, жақсы сөз сөйлеудің өзі бір үлкен бір жақсылықтарға жетелейді ғой шынында. Қазір жаңа біздің негізгі тақырыбымыз енді көре алмаушылық шынында адамның бойында болатын қасиеттер, одан ешкім қашып кете алмайды ол тақырыптан. Яғни ол кез келген адам бойында бір болып қалатын дүние. Енді жаңа дәке өзіңіз айтып өттіңіз, бір адамға барып жанашырлық таныта ма, жоқ әлде бір ақылын айтып, бауырым, егер сенің мынау ісің дұрыс емес, сен мұны бұлай істе десең, кейбір адамдар шынында да сен мені көре алмай жатсың. Сен мені көре алмай жатсың өсіп бара жатқанымды. Ей, бұл ісің дұрыс емес, бауырым, сен мына жерде кішкене қате кетіп тұрсың десе, жоқ, сен мені көре алмай жатсың. Sen benim kötülgenimde yelemeysin, kızganasın, cek göresin sol için deyip naşar pikir aytıp tastı o mümkün. Şimdi osu turguda jalpı janaşırlık ben kör almaşılıktın aracıgın aşıp bir alıstır mı? Şimdi bana aytıp atıstır o janaşırlık ben biz şimdi gerek aytıp jatırıp na bolaşaq ya, jastarımız, bolaşaq, özkületkan ulu kızlarımız da oylau niyetimi aytamız. Aynalayındar mınav internetke salgan kezde кішкене мәдениет деген болу керек. Өкінішке орай қазір жастарда кейіннен тарап кетті осы мәселе. Сол кезде бізге айтатындай, біз өзіміз білеміз, ешкімнің сөзін біз тыңдамаймыз. Біз тек қана алға, біз жаңа бір мақсат қойып болғанда, сол көрсең көре алмайсың бізді дейді. Бағана айтып кеткеніміздей, сені көре алмайтындай неңді көре алмаймыз біз. Шымен сені көре алмаймыз, біз қарай алмаймыз сендердің жаңағы мәдениетсіз, жаңа билеп отқан мәдениетсіз әрекеттеріне. Біз саған жанашырлықпен айтып жатырық. Айтады ғой. Балар ел балар елдің баласы бір бір батыр дейді. Біз болашақта батыр болайық. Барлық жағынан жақсы болайық. Жастар біздің міне болашақ біздің жастардың қолында ғой. Сол мынау шетелге еліктемей өзіміздің қазақи дәстүрлі мәдениетімізді барынша сақтап қалу керекпіз да. Мұны көкелеріміз де айтып жатыр. Бұл кісілерді қазір уже тыңдаудан қалып кетті ғой, қашып кетті ғой жастар айтқанда. Тыңдатамыз. Иә. Тамаша, иә. Келеміз көрген. Дұрыс айтасыз. Тыңдатамыз. Өйткені біз үлкен азаматтар, ақсақалдар, ағалар сөйлемесек, шындықты айтпасақ, барлығы жақсы, керемет, ойбай, нана сөйтіп жүре бер. Ой, қандай көйлегің жақсы сенің, әнің жақсы. Дұрысын кім айтады дейсің? Иә, дұрысын кім айтады? Ешкім айтпайды. Сондықтан ол нұқу емес, оны балағаттау емес, я болмасам көре алмастан жаңа де қызғанғаннан айту емес, соның ертең сол дұрыс болып жүргені. Өйткені жақында ғана бір бағдарда менің көркемдік жетекшім, ұстаз ағам, Досым Қасан ансамблінің жетекшісі Мұрат Құсайынов ағамыз былай деді. Қазақстанның еңбегі сіңген қайраткер атағын кез келген адамға бере берудің қажеті жоқ. Ол тек қана әдемі Қазақстанға елге жақсы қызмет істеген азаматтарға беру. Оны анау 20 жастағы балаға да, 18 жастағы қызға да, тракториске де, лётчикке де, жазушыға да, әртіске де. Еңбегі сіңіп үлгермеген адамдар. Сіңіп сол, ол қызғанғаннан айтқан жоқ. Ол соның салмағы, соның жаңылдегі оның құрметі, атағы қымбатты болсын деп қонын түсірмесін. Қонын түсірмесін. Ол шашып төгіп бере берсе, оны анау күні бір 20-25 адамға сол атақты берді. Сапасы қалмайды оның. Иә. Не болды ол? Сондықтан Мүрекеңнің айтқан сөзіне мен қосылам. Ол қызғанғаннан айтқан жоқ. Ол болашақты ойлап айтты. Соны абайлап, әдемілеп, көркемдеп, салмақтап, көтеріп, мәпелеп берсе, ең алдымен олар жұмыс істеу керек, өзін өзі көрсету керек. Ол бір өлең, екі өлең айта салып жаңа де құрметті азамат жаңа деген қайраткер бере берсе онда не болады? деп айтқан сөзі ол кісінің. Сондықтан ол
көрелмастан айтқан сөз емес. Жанашырлықпен. Жанашырлықпен айтқан сөз. Тамаша. Бұл екен. Ол жаңадегі сол кісінің сөзі үшін мен оны жаңадегі лыпылдап өзіме плюс очко жинаватыр деп ойламаңыздар. Әрине. Шынында да мен ол кісінің бетіне талай-талай ақиқатты айтқан. Ол менімен сыйласады, мені тыңдайды, ақ жол бәрекелді деп. Сондықтан Мүрекеңнің айтқан сөзі дұрыс. Ол жаңадегі құрметті қайраткерді шашып төгудің қажеті жоқ деген сөз. Енді жалпы шында жаңа ағам айтып отыр ғой. Жаңағы жүзіңе қарап жүріп, кейде артыңнан әңгіме айтатын адамдар да бар дейді. Дегенменен сол кім екені кейде бір белгілі болып қалады өзі. Кейде бір сол бір дәлелдерді көріп қаласың, шынында да осы адам артыңнан әңгіме айтып жүрген білесің. Сол сені көре алмайтын адамның кім екенін білген кезде онымен қалай қарым қатынас жасау керек? Мен енді өз басымда айтайын, ондай өзім басымда да болған. Солай осы Instagram әлеміне келіп жүрген кезде сөйлеген кезде мен басында жеп көрінші. Содан жаңағы енді осы имамдарымыздың уаздарын жұмада айтылады ғой. Адамның жаңа өзің жеп көрінді, оның әрекетін жеп көр дейді. Мен көптеген ондай уаздар естігеннен кейін өз өзіме жұмыс жасай бастадым. Ол бәрібір мен үшін пайда әкелмейді. Уже әдетке айналып жатыр жаңағыдайш. Анау мен көре алмайды, мынау бір нәрсе айтса жаңағы мен мынау әдейі маған тиісіп жатыр деген сияқты. Кейін шүкір енді жай-жай өзімізбен жұмыс жасап бұл нәрседен арылуға тырысып жатырмыз. Бүгінгі бағдарламамыз енді өте өзекті әрі қызықты болды. Қаншама көрермендерімізден әлеуметтік желіден сұрақтар келіп отыр. Кейбір адамдар пікірлерін білдіріп, алғыстарын жаудырып жатыр. Шынында да бүгінгі біздің эфирімізге келгендеріңізге, өздеріңіздің осылай ойларыңызбен бөліскендеріңізге үлкен алғыс білдіреміз. Мына уақыт деген шынында да осыдағы су секілді еш нәрсені ұстап тұра алмаймыз. Алғыс білдіреміз, алғыстан басқа айтарымыз жоқ. Құрметті көрермендер, өздеріңіз көргендеріңіздей бүгін керемет эфир болды. Сіздерге көптен көп алғыс айтамыз. Ең бастысы бір-бірімізге деген іштарлықтан емес, құштарлықпен ғана хабарда болайық. Аманшылықта кездесі кездескенше сау болыңыздар.